Анкарада түркі тарихының 17-ші конгресі өтті. 1932 жылы ел көсемі Мұстафа Кемал Ататүріктің бастамасымен ұйымдастырылған бұл жиынға түрлі елден 249 делегат қатысты. Олардың арасында еліміздің танымал археологы Зейнолла Самашев бастаған бірқатар ғалымдар да бар. Бірнеше күн бойы сала мамандары Орта Азия және Кавказ, ескі Анадолы мен Османлы тарихы сияқты өзекті мәселелер талқылап зерттеулермен бөлісті. Бұл конгрестің түркі әлемі үшін маңызы зор, өйткені дәл осы жиында мамандар дүниежүзіндегі түркі халықтарының тарихына қатысты жүргізіп жатқан зерттеулерін ортаға салып, бірігіп талқылайды. Қазақстанның да отырысқа ықыласы зор. Әртүрлі көне түркі тайпалары, қарақаниттер, мысалы оғыздар мәселесі, көп қаралады, қимақтар, қыпшақтар деген осылардың тарихтарын зерттеуде, мысалы Қазақстан ғалымдардың әсіресе Қазақстан археологиясының үлесі аса зор, маңызды, өйткені біздің еліміз сол үлкен тарих, көне тарихының сол шыққан жерлер, халықтарының шыққан жері ата жұрт деп есептелінеді дағы, содан кейін осыған ерекше көңіл бөлінеді. Зейнолла Самашев бастаған археологиялық топ Қазақ Алтайында бірнеше жылдан бері қазба жұмыстарын жүргізіп келеді. Түркияның танымал археологы Юджел Шенюрт бұл зерттеуге ерекше қызығушылық танытып, қазақстандық әріптестерімен бірігіп жұмыс істеу туралы ұсыныс жасады. Сәтін салса, біз қазақ-түрік археологиялық тобын құрып, біріккен жұмыс жасауға уағдаластық. Бізге қазақстандық мамандардың тәжірибесі қажет, әсіресе сақ пен көне түрік дәуіріндегі қорғандарды зерттегіміз келеді. Кейін сіздерді де біздің аймаққа шақырып, темір дәуіріне қатысты ортақ жоба дайындаймыз деп жоспарлап отырмыз. Тараптар сондай-ақ археолог мамандарды бірігіп дайындауға келісті. Енді Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті мен Еуразия ұлттық университетінің студенттері Түркияның атақты ғалымдарына дәріс тыңдай алады. Бұл қазақ-түрік қатынасының дамуына өз үлесін қосатыны сөзсіз. Бақытжан Омар, Нұралы Еген, Анкарадан.